Армыс ардақты көрермен эфирде ұлттық жоба бағдарламасы. Бағдарлама жүргізушісі мен Мадина Нариман. Бүгін мен таланттар мекеніне келдім. Бұл мекен қазақ өнері тобының шеберханасы. Бұл шеберханада 10-нан аса суретші ұлттық құндылықтарымызды дәріптеп әлемге паш етуде. Жалпы бұл суретшілердің ерекшелігі неде? Бірге тамашалап көрейік. Жансыз бейнені түсінікті тілмен сөйлетіп, тарихты туынды арқылы көрсете білу тек суретші мен мүсіншінің қолынан келетін өнер. Осындай дарынымен дараланған таланттың бірі Хайрулла Сұлтанходжаев. Өзінің 37 жасында шымкенттік талантты шеберлердің басын қосып, ұлттық құндылығымыз бен тарихымызды сурет арқылы дәріптеп жүр. Қазақ өнері деп аталатын топтың еңбек етіп жүргеніне 14 жылдан астам уақыт болыпты. Қазақ өнер тобы деп документальный жасап бастағанбыз 2020-дан бастап. Былайша 2010-дан бері бірге істеп келатқан жігіттеріміз барлығымыз. 2020-дан бастап біз уже документальный жұмыс істеп бастадық. Жаңадағы фирма қылып жүрген. Содан бастап документальный 2020-дан бастап документальный келе жатырмыз. Негізі 2010-дан бастап құрылды деп айтуға болады. Ал шеберхананың ашылғанына қанша уақыт болды? Тоже 3-4 жыл болды ол. Шеберхананың деп бұл әлігеден құрып жатырмыз ары қарай, ұлттасқанады бірпеген қолдан келгенше. Одан бөлік тағы өзіміздің осы ұлттық осы істеген заттарымыз ары қарай біз енді әртүрлі баралев техникасында қалыбын шығарып, қалыппен массовый сататын түрлерін шығарамыз деп, енді бір магазин ашайын деп жатырмыз, магазинді өзіміз соғып жатырмыз. Ол жағы Нұртас микрорайонында осы қалада, ол жерде ол жақта да соғып жатырмыз, үлкен 400 квадраттық зданиямызды. Алла бұйырса, ол жерде өзіміздің магазинімізді ашамыз. Бұл жерде басым бөлік шеберхана. 3-4 жыл болды соғылғанда. Осы шеберхананы алға қарай жалғастырып, бітіріп, жағдай условиясын бәрін жасап, осы жерде бір үлкен керемет жұмыстар шығарамыз, құдай қаласа. Ал топқа суретшілерді қалай таңдайсыздар? Арнайы бір талап бар ма? Талап жоқ. Біз енді топқа суретшілерді қалай таңдаймыз деп бір арнайы іздемейміз. Өзі қалай жұмыс бабында өзі өнерпаздар өзі жолығады. Біреулер жұмыс сұрап келеді, өзімізге бір объекттерді жұмыс істеп жатып, бізге қосымша күш керек болады, сол кезде іздеп, сол кезде арада өзі ынтасы бар, өнері бар балдар өзі Алла тағала өзі жолықтырады. Соларды ары қарай үйретіп, тәрбиелеп, ары қарай алып кетеміз. Ең жас суретшінің жас қаншада қазір сіздің тобыңыздағы? Бар ма сондай жоғары білімі жоқ, бірақ өзінің қолынан келеді тума талант? Былтыр бір екі қыз болды бізде жұмыс жасағанда. Биылда енді біреуі неге Алматыдағы жүрген өнер академиясына түсіп кетті, біреуі Шабытқа кетті. Екі олар дистанционный болсын, кейбірде жұмыстарымыз істеп, ол жақта заказдарымыз істеп жүреді. Қазір енді жазда осы жерде бізбен бірге жұмыс жасады. Енді қазір жаңа оқуларына кетті уже. Астанада, біреуі Алматыда. Жас университет колледжді бітіріп, қасиетті бітіріп, университеттерге кетті болды. Қазір қанша сурет бар, қанша туынды бар, санайсыздар ма? Жоқ, санамаймыз. Шыны керек біз оның туындыларымыз қазірдің өзінде бір 2-3 объекті сүйретіп жатырмыз. Біз керек болса көп сүйреттерімізді салғаннан кейінгі объект асыққанымыздан сүйретке де түсірмей кетіп қалады екенбіз кейде байқасын. Біз кейін бір қатар бір инстаграм парақша, тикток парақшалар жүргізбейді екенбіз. Біз баяғы клиенттермен істеп келатық, отостройдың өзі қанша заказ береді бізге, қанша мектеп. Баяғы істескен адамдар біздерді екінші рет заказ береді. Бір сөзімен айтқанда бізде реклама жоқ. Соның өзінде қолымыз босап жатқан жоқ. Ал қазір мынау біз тұрған шеберханада қанша жұмыс бар? 50 шақты жұмыс бар. 50 шақты жұмыс бар. Енді шеберханаға қысқаша маған экскурсия жасап көрсетсеңіз. Жарайды. Мынау біздің шеберханамыз. Бұл жерде жаңағыдай шығармашылық жұмыстар жасап жатырмыз қазір. Мысалы мына шығармашылықтың иісі сезініп тұр қанымдай. Мына жұмыс жаңағыдай 2 жылқының кәдімгі бір немен алысып шауып келатқан бір моменті, не дейміз, бұлай сөзбен айтқанда драйвпен соны бір көрсеткіміз келді, ішіне объеммен. Сондай жаңағыдай гипсовый затпен жасағанбыз, баралев техникасында жасадық. Сол драйвті көрсету, жылқының характерін, образдарын. Негізі жылқы деген өте өзі жаңа драйвпен жүретін. Қанша уақыт кетті бұны жасауға? Кейде шыны керек 1-2 сағат кетеді, кейде 1-2 күн кетеді, көңіл күйге де байланысты.
идея келген. Қандай стиль деп айттыңыз? Баралев. Баралев. Баралев техникасы. Баралев техникасы. Бұл кәдімгідей қолмен кистичкамен салына ма, жоқ әлде қалай? Бірінші рет көріп тұрмын. Лепит етеміз бұны. Кішігірім инструменттер, мастихин дейміз, басқа шпатель, лепит етеміз, қырнаймыз, шүкірлейміз, сондай қылдырып жасап, одан кейін рең береміз. Характеріне қарап. Өте тамаша, әдемі көрінеді. Кәдімгі қазіргі заманда 3D стиль деп жатады ғой, соған ұқсайды екен, иә? Негізі художествода баралев деп аталады да. Егер бұл жартылай кішкенім шыққан, егер бұдан да көп бір шеті ғана түссе, ол горалев болады, өз названиялары бар. Мына жерде біздің енді егемендігіміз, азаттығымыздың несі ретінде тарихтан бастап тұр. Бұл асылы ұстазымыздың идеясы, соны кішкенім бастап, бұл әлі процесте істеп жатырмыз. Бұрынғыдан қазақтың тарихынан қазіргі күнге дейінгі затты дүниені қазіргі более современный техникамен жеткізу мақсатында істеліп жатқан дейміз композиция. Иә, қарап тұрсам, негізінде көбінесе этностильге, яғни киіз үйді көріп тұрмын, аттың шабыстары көбінесе сол ұлттық құндылыққа мән беретін секілдісіздер, иә? Иә, біздің енді басым бөлік ұстанымымыз да сондай. Қазақ өнерінен художник болғанымыздан кейін баяғы тарихтан алып келіп тұрып, қазіргі күнге дейінгі осы ұлттық құндылықтарымыздан бастап, кім болдық, кім болайық деген нәрселерді дейін жеткізуге тырысамыз. Жалпы қызығушылық бар ма? Өнерді сүйетін? Бәрімізде қызығушылық бар енді, конечно. Жоқ, сіз суретшілерден емес, кәдімгі тұтынушылар, тапсырыс берушілер көп пе? Енді көп деп айта алмаймын. Өте редко шығады. Одан кейін жаңылдағы бізде аз деп айтуға да болады, қазір кейін бізде бұндай ұлттық құндылықтар деп қадірлейтін адамдарды көп деп айта алмаймын. Себебі не деп ойлайсыз? Себебі жәңілдегі қу дүние ғой. Бірдеңге жетпей жатқан шығар біреулерге. Не дейді, егер бізде өнер кемге халықтың бәрі тоқ болса, бәрі жақ жәңілдегі керемет болса, сол кезде өнерді адамдар іздей бастайды. Егер жәңілдегі бірдеңге жетпей қиналып жүрген адам өнердің не керегі бар? Түсінікті. Бірақ сонда да өнер қызығушылық аз деп жатырсыз. Бірақ сонда да сіздер еңбектеніп осында өз жұмыстарыңызды атқарып жатырсыздар. Оған не себеп? Сіздер тоқтамауға шабыт қайдан аласыздар? Енді Алла тағаладан бізге кішігірім осындай дар берілген екен. Біз енді осы қызығушылығымыз бар, дарымыз болғаннан кейін осы нені қолданып, кішігірім өз өнерімізді көрсетіп, кішігірім халыққа бірдеңке жеткізсек деген ниет шығар. Мұнда біздің Қожа Ахмет Яссауи кесенесін көріп тұрмын, иә? Иә, бұл жерде бұл картина, бұл композицияда былай Қожа Ахмет Яссауи бабамыз өзі жәңгілдегі Ысқақ Бабтың ұрпағы. Ысқақ Баб кім? Ысқақ Баб үш баб бізге дінді алып келген адамдар. Біз ол бұл бабтар жайлы біз музей жасағанбыз Қорасан ата басында, Қызылорда облысында, Жаңақорғанда Қорасан ата. Бұл жерде енді мынау үш кесене үш бабтың, Әбжәлі Баб, Абдурахим Баб, Ысқақ Баб. Үш баб осы Ысқақ Бабтың ұрпағы жәңгілді Қожа Ахмет Яссауи. И бұл жерде дерviş, себебі Қожа Ахмет Яссауи енді суфизмді несін бағытын ұстанғаннан кейін дервиштердің өзінің нелері бар. Бұл жерде жәңгілдегі Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың ұстазы Арыстан Бабтың да кесенесін қостық. Себебі ең үлкен тұлғалар, біз бұлар бұл үлкен кесенелер, үлкен кісілер, үлкен баптар, әулелер жайлы бір кішігірім картада жасағанбыз, негізі жәңгілдегі Қорасан ата музейіне қойғанбыз. Бұл жердегі асылы композицияның дүниесі, мағынасы сол. Иә, музейлер деп қалдыңыз. Жалпы қаншалықты жиі музей жасауға немесе арнайы безендіруге сіздер жиі шақыртады ма? Бізден басым бөлік табыс көзі және күнкөріс көзіміз осы объекттерге барып, зданияларға барып, ішінде интерьерінде музей саласы болсын, кафе, ресторан, үй болсын, сондай нәрсемен негізі асылында жұмысымыз сондай. Енді декоратор дейміз, декоративный краскілер, және итальянский деп атап біреулер солардың жасап атамыз. И дуалға, жәңгілдегі де стеналарға осындай нелерді қосып салып, өзіміздің нелерімізді ұсынамыз. Енді дизайнерлермен жұмыс жасаймыз, әртүрлі дизайнерлер шақырамыз. Бірақ тағы осы жаңа айтып қалдыңыз ғой, бәрібір де ұлттық құндылық қазір трендте, иә? Трендте. Өйткені ою бұрынғы ұлттық заманымызды еске салып, кәдімгі бір элемент қосып қояды секілді. Бұрынғыдан қарағанда, мысалы осыдан 10 жыл алдыңғыдан қарағанда, қазір осы 3-4 жылдың ішінде ұлттық құндылыққа адамдардың кішігірім қызығы бар. Кішігірім сұрайды, ұсынсаң оң көзбен қарайды.
ұсынып жатсаңда, дәңгіліне ясаң, негізі қуантатын жағдай ұл шығырым бар адамдар. Бұл қазақтың тарихы. Баяғы тарихтан, мысал үшін, сақты өрінен бастап тұрып, тарихтан бастап тұрып, келдір атқан бұл өнді композицияны біраз, өте мағынасы, өте терең картина болады. Бұны Алла бұйырса, кележекте жаңа вистік өжесіп жатсақ, сол жерде досконально түсініп береміз. Бұл жайлы. Бұл енді өте жоғары, өте үлкен жұмыс болады и мағынасы өте терең болады. Выставка деп қалдыңыз. Қаншалықты жиі выставкаларға қойылып тұрады жұмыстарыңыз? Енді жиі деп айтпаймын, өте ретке қоямыз выставкаға жұмысты. Себебі выставка дегенде біз енді келіп жатырмыз ғой выставка жағына. Себебі енді жаңағы мына шеберханаларымыз аяқтап жатыр. Енді жағдайымыз тіктеп жатыр. Енді сенің возможность болады. Бұл кезде енді біз жиі выставкаларға қатысып жағдай болған жоқ. Ну, құдай қаласа болады. Енді тұнған тарих деп жатырсыз, иә? Кәдімгі әрқайсының өзінің бір мағынасы бар. Арнайы осы суретті салатын кезде отырып ақылдасасыздар ма? Қайдан идея туындайды? Немесе кітаптан аласыздар ма? Қайдан ізденесіздер? Өзі идея незапына келеді ғой. Бір теңге салғың келеді, түсінеді, содан кейін кішігірім былай эскиздер жасаймыз. Алдымен эскиз жасаймыз. Иә, мысалы үшін мына эскиздер сыртта жатыр, жібек жол жайлы. Кішігірім бұндай эскиздеріміз өте көп. Эскизге түсіреміз кішігірім. Содан соң эскизге түсіріп болғанымыздан соң ары қарай уже холста жұмыс жасап, бұл жұмысты жетілдіреміз. Қанша уақыт кетеді жалпы осы бір суретті салу? Айта алмайсың оны. Өнерде кейде біреулер бір сағатта шығып қалады, кейбіреулердің жылдап саласың. Ол жағы өзіміз де білмейміз оны, шыны керек. Иә, демек сіздің ең тез салған суретіңіздің уақыты қанша? 15 минут. 15 минутта бір сурет салып тұрасыз. 15 минутта. Ал ең ұзақ салған суретіңіз? Ең ұзақ салған суретіміз әлі салып келеді, шыны керек. Бір екі суреттер бар, 3-4 жыл алдын басталынған. Әлі күнге дейін салып келеді, оны білмедім. Бір өзі сәті келеді. Демек, шексіз болуы мүмкін ол? Мүмкін. Мүмкін. Ол бір өзіміз бір қызығушылық соның ішінде, өзімізді іздейміз біз оның ішінде. Бірден екені көрсеткіміз келеді, соны әсені іздейміз. Қолымыз ұсағанда келіп шықалап, идеялар қастап, мысалы үшін 15 минут деп атап жатырмыз ғой. Бірінші тұрған жылқы сонда 15 минутта шыққан дүние. Мәрсаған. Мынау жылқыны сіз 15 минутта салып тұрсыз. Мен ұстазым бастаған, ұстазым салып жатыр. Негізі бірінші жылдан келіп, мен бұл жұмысты аяқтау керек. Негізі жәңгілдегідей ғой, мынау кейбір жұмыстар 15 минут саласыз, удачный шығып қалады, тоқтайсыз. Тоқтайтын жерде тоқтайсыз. Егер ары қарай тағы идея туындап қалса, бірінші жалғастырып кетесіз. Бұл қандай стильде салынған? Жаңағыдай көріп тұрсам, кішкене 3D әсер беретін секілді. Бұл более современный, бұл фактурный, кішкене рельефіне тұрып шығарып жатыр, бірақ барельеф емес, бұл фактурный деп атасақ болады. Енді қазіргі бәрі баяғы майлы бояумен бір текст суретті уже бір что-то новое хочется адамдарға. Жаңадан бірдеңгелерді де. Жаңа леп дейсіз ғой. Бізде сол халықтың қызығуына, сұранысына қарап тұрып, бір жаңалық бірдеңге көрсетсек те, бірдеңгелер ізденіп жатырмыз бұл жерде. Негізі бұл жерде бір адам сүйретсе алмаймыз. Біз топ болғаннан кейін, мысалы үшін қолымыз босаған кезде осы жерде топпен келіп қалсақ, кез келген художник жігітіміз кез келген сүйретсе алып кете береді. Мысалы үшін мына сүйрет ұстазымыз бастап, ұстазымыз алып келді. Мынаусын ұстазымыз алып келді. Ұстазымыз енді мынаны басқа біреу салып, мынаны идея туындап қалса, ұстазымыз бұнда шұқалап кете береді. Енді басқа бала келсе, бұнда үстінен өзінің идеясын қосып кете береді. Демек, менің жұмысым деген нәрсе жоқ. Топтың жұмысы. Негізгі основной бағытты біз әлі сонша не салып сонша мастер болып жатсақ та әлі күнге дейін ұстазымыздан үйреніп жатырмыз көп нәрсе. Себебі ұстазымыздың пәлен жыл опыты бар. Ол кісі бізге әлі күнге дейін үйретіп көп. Біз ол кісі до конца үйрететін сияқты бізге. Ол кісіден алатынымыз өте көп бізді. Сол себепті қызғаныш сезімі болмай ма? Жоқ. Мәселен, менің салған, менің бастаған, менің идеям ғой деген сияқты. Жоқ, бізде топ қой. Егер ол қызғаныш сезім болса, үйінде сала береді ғой дейді. Демек топтың жұмысын көрсетіп. Иә, біздің фишкамыз да сол шығар, бірлігіміз де. Себебі біздің топтың тағы бір керемет жері бір бірімізге құрметіміз өте үлкен. Бір суреттен біз или болмаса мың суретке біз бір бірімізге құрмет осы суреттен не қылып қоймаймыз. Одан тамтын дүниелеріміз бар. Өзімізбен ағайын бауыр болып кеткенбіз. Бір біріміздің жақсы күнімізді, жаман күнімізді де біргеміз. Содан кейін біздің тобымыз жаңағыдай да ондай нәрселер болуы мүмкін емес деп ойлаймын. Қазір топта қанша адам бар? 10 шақты. 10 шақты суретші осындай еңбек етеді. Бәрі де суретші емес.
арада декораторлар бар. Арада жаңылды темірмен жұмыс жасайтындар бар, арада ағашпен жұмыс жасайтын Мұрат деген ағамыз бар. Тек ағаш шеберлер. Сол сияқты біз құралғанбыз. Ал сіздің еңбек жолыңыз қашан басталды жалпы? 2008-ден бастап. 2008-ден бастап сүйреп осы салаға жаппай келдім. Неге бала кезден жақсы салатынбыз негізі. Шешем өзі фотограф жақсы салатын. Алладан берген дары бар. Шешеміздің кішігірім бала кезімізден түсіндіріп үйретті. Ары қарай уже 2008-ден Москва уже осы жұмысқа өттік. Али Кулып Султан деген кісі болады. Сол кісі кішігірім өзіне тартып үйретті. Ол кезде жаңа Венецианка, Леонардо деген нәрселер мода болып отатын. Сол нәрселерден бастадық. Одан кейін стенаға сүйре салып бастадық. Және жәймелдеп бүгінгі күнге дейін 2010-2011 жылдар ұстазыммен таныстым қазіргі Әбілхан ағаймен. Е, ары бері қарай сол кісілер үйретіп келе жатыр. Колледжде оқыдым Әбілхан Қастеев. Ол кезде Байназар Нұрлан деген ұстазым болды. 4 жыл Станкиге жіберіп мамандығын бітірдім. 4 жыл сол кісі оқытты ол жерде. Ол кісінің біраз нелерін алды. Станкиге жіберіп деген осы қондырғылы кескін деймін ғой енді. Қазақшасы переводы. Қондырғылы деген мазотпен жаңағыдай салу деп өзім түсінемін. Осындай примерно осындай техникамен біз мамандығымыз. Қастеев колледжінде оқыдым дедіңіз иә? Жалпы суретшіге білім алудың қажеті бар ма? Қалай ойлайсыз? Жоғары білім. Жоғары білім демеймін, бірақ ұстаздан бір ұстаздан кішігірім демеймін. Ұстаздың негізі художник өнер бойынша ұстаздың рөлі өте жоғары. Обязательно бір ұстазды ұстап, соның жаңағыдай несін алу керек қой, білімін алу керек. Себебі бұл жерде де художествода да формулалар бар өзінің. Кішігірім перспектива дейміз, басқа дейміз, композиция дейміз, орын аласу, компоновка дейміз. Соның бәрін обязательно ол біреу үйретпесе өзі таланттың келе салатын дүние емес. Бұл целая наука негізі художество. Өзінің әрқайсысы адамның болсын анатомиясының формуласы бар, жылқының өзінің формуласы бар. И әрбір заттың орналасу жаңағы бастама әліппесін натюрморттан бастап биолошенеттің қалай тұруы деген сияқты соны ұстаздар көрсетіп үйретсе ол таланты жаңағы таланты бар жігіт өзі талант ары қарай өрлей кетеді дейміз. Егер ұстаз көрінбесе уже ол қиналып жарты жылда қалып қояды. Әбілхан Қастеев бұл кісі. Бұл кісі Әбілхан Қастеев біздің қазақтың ішіндегі ең үлкен тұлғалы художество жаңағы. Бұл кісі де Әбілхан Қастеев. Бұл кісінің талантында енді шек жоқ. Бұл кісілер өте жоғары деңгейде сүйреп салған кезінде бұл кісілердің өмір сүрген дәуірінде қиын заман болса да қазіргі бізде сұранысы қиын деп айтуға болмайды. Ол осы кісілердің заманы қиын болған. Сол кездің өзінде бұл кісі шедеврлер шығарған. Енді шедеврлер шығарған деп, ал біздің қазіргі уақытта шедеврлер шығаратын суретшілер көп пе жалпы? Көп. Көп. Елемей жатыр ма бірақ сіздің ойыңызша? Ну енді прямо елемей жатыр деп айтуға да болмайтын шығар. Әркім өзінің жаңағы бағыты бойынша ептегенше істеп жатыр. Бірақ енді шетелден қарағанда мен оның жеке менен ем, жеке ойым бізде өте өнер жағынан өте былай несі төмен бағалауы, былай мән берулері, халықтың менталитеті дейміз ба, қалай айтамыз, өнер жағынан кішігірім осындай сүйрет шетіне жағынан сәл төмендеу жүреді. Себебі бізге шетелге өте сұраныс көп шығады. Біз жаңағыдай жұмыстарымыз фейсбукқа, инстаграмда қойса бізге шетелден жазып жатады. Өзіміздікілер жазып жатқан жоқ. Осы мысалы үшін ұлттық өзіміздің немізге Франциядан адамдар жазып жатыр да. Жұмыстарыңыз керемет екен, не деген ішіндегі детальдар енді художественная компоновка, композиция деп атап жатады. А мен оны бірде бір өзіміздегі нелерден көрген жоқпын ондай комментарияларды. Олар ашып кәдімгідей бағалап жатады. Бағалап жатады. И өздеріне шақырып жатыр ол кісілер. Енді біз енді менталитетіміз ондай, біз алыстар боламыз ішінде. Өзіміздің жерден алыстамаймыз деген ғой. Бала шағамыз, туған туысымыз осында болған айтамыз. Осы жерде өнерімізді жалғастырамыз. Неліктен барып көрмеске? Неге біздің елдің ұлттық? Онда Алла бұйырып жатыр, көрерміз бұл жерде. Жалпы біздің елімізде ұйымдастырылатын көрермендерге ұсыныс ұйымдастырушылардан түседі ме? Жоқ әлде өздеріңіз ұсыныстар ма өздеріңізді? Өздікілерге ма? Негізі өзіміз ұсынамыз басын бөлік. Көшерге бестік қоп қойса, осындай бізге бестік қоп қой деп сұраныз түспеген әлі. Бірақ осы ұстазымыздың осы биыл сентябрьда қоямыз деп отырған нәрсеге жәңгідегі ұсынысты өздері тастаған. Биылдыққа бір бестік қоп қой деп ұстазымызға біз қазір соған тырысып жатырмыз. Қандай тақырыпта болады?
тақырып свободный тема ғой. Свободный тема, оны әбізетіне бір тақырыпқа тоқтамаймыз. Бірақ енді жүбім сұлшы қазақ өнері тобынан деп қоямыз. Сол кезде жәңілдегі басым бөлік өзіміздің ұлттық құндылықтарға акцентті сол жаққа бұрамыз. Жалпы қанша картина қойылады, немесе ол Шымкент қаламызда? 60 шақты сүйретіп қойсақ деген ниеттеніп жатырмыз. Қазір бір 50 шақты болып қалып жұмысымыз. 50 шақты болып қалып, 60 жұмыс толтырып, 60 жұмысты қойсақ деген. Шымкент қаласында ұйымдастырды? Ол жағын білмедіңіз әлі точно тоқ етерін қойған жоқпыз. Негізі біріншісіне Шымкентті қоятын шығармыз, кейін Түркістанға жетін қоямыз. Түркістан қаласында. Түркістан қаласы деп қалдыңыз, жаңа Түркістанда жасаған этно ауылға тоқталып өтсеңіз. Жалпы кімнен ұсыныс түсті, қанша уақыт кетті оны жасауға сіздерде? Бізде енді бұл ұсыныс сол кезде жәңелдегі Арман Жетпісбаев деген зам әкім болатын. Шөкеев ағамыз жәңелді әкім болып тұрған кезінде сол кісіні ұсыныс тастаған, өзі бізге кішігірім көмектесіп жібереміз. Біз ол кезде ұлы дала елі музейін жасап жатқанбыз, ішінде бір кейбір бөліктерін жасап жатқанбыз. Сол кезде Арман Жетпісбаев айтты, бізге кішкене көмегіңіз керек. Осындай 3,5 гектар жерге этно ауыл салуға срок өте қысқа қалды. Карантин кезі, жұмысшылар өте проблемалы кез. Сонда сол жерде шақырды, біз сол жерде 1 сентябрь күні бастадық өз жұмысымызды. Ол жерде біздің атқаратын жұмысымыз осындай, ол жерде 11 юрта бар. Одан кейін 5-6 шеберханалар бар, одан кейін нан жабатын жер, қымызхана дейміз. Сонда жерлер бар, сырттары жәңілдегі кәдімгі баяғы дәуір, баяғы атмосфераны көрсету керек, ағаштан колонналар болу керек. Сол дүниелерді художественный подходпен арабалар бар, солар жеткізіп беріп, біз именно художественный жағын алдық. Соны біз уже сентябрьдің 21-іне дайын болдық. 21 күнде өте қысқа срокта, өте ауыр заказда болды деп айтып алдық, өте қысқа срокта шығарғанбыз. Керемет болды, көпшіліктің ойынан шықты деп ойлаймын, өзім жақсы шындығымедер. Енді құрметті көрермен, этно ауылға барып жатсаңыздар, авторлары осы кісілер, иә. Негізі көп жағдайда айтылмай жатады, иә, авторлары, немесе біз барамыз, көреміз. Шын мәнінде оның кімнің қолынан шыққандығын біз білмей келе жатамыз. Иә, одан басқа біз Қожа Ахмет Ясауи музейінде жасадық. Қожа Ахмет Ясауи музейінде старый город жағын дейміз, енді ескі қалашылық жағын басым бөлігін жасап бердік. Одан кейін Тұрар Рысқұл музейін жасадық, сосын артынша Ақтөбе Гарбы өлкелік музейін жасап бердік. Біраз музейлерді, біраз дүниелерді жасадық, біраз нәрселерді көрсеттік деп ойлаймын. Негізгі өзіміздің именно осы этникалық нелеріміз. Одан кейін ең істеген жұмыстарымыздың ең музейлерінің арасында ең үлкені Қорасан ата музейі. Қорасан ата музейі қалай? Қорасан ата музейінде біздің осы қазақтың жеріне, осы Түркия еліне діннің қалай келгенін көрсеттік біз ол жерде. Жаңағыдай пайғамбарымыздан бастап, бүгінге келген өшірген баптарға дейін бастап, пайғамбарымыздың ұрпағы Әлиден кейінгі баптар осы бізге келген жәңгілдегі Қарахан дейміз, Бабата дейміз, Әбжәлбақ дейміз, сол кісілер бәрі Хазірет Әлидің ұрпағы екен. Біз оны олардың шежірелері, нәсәпнамалар солардан алып, доказательство солармен көрсеттік, қалай келген жол карталарымен. Ол біздің көпшілігі елемей жатыр, бірақ қазақтың тарихындағы ең үлкен музейлердің бірі болады деп ойлаймын келешекте. Енді қазір сол выставкаға арнап картиналар жасап жатырмыз дедіңіз, тағы да қандай жұмыстармен айналысып жатырсыз? Бір идея келіп, шабыт келіп, қандай да бір жұмыстарыңыз бар ма қазір? Шабыттанды деп айттым, қазір енді басым бөлік заказ Ақшатау мақсатында, және басым бөлік сентябрь жақындап қалды, басым массовый мектеп заказы, мектептің ішінде суреттер саламыз. Мектептің ішінде жәңгілдегі ақын жазушыларымыздың бес арыс деп атамыз, соларды, сол кісілерді новый техникамен, осы енді ол жерде балдар оқиды деп, соны өзіміздің художественный подходпен новый техникалармен жеткізіп беруге тырысып жатырмыз. Бұл кісі біздің ұстазымыз. Саламатсыз ба, енді Қайролла мырза жаңадан бері ұстазым деп айтып жатыр. Сізбен танысуға да бір 5-6 жыл болып қалды, 10-6 жыл болып қалды қазір бірге жүргенімізге. Мысал үшін мына Түркістандағы екі музейді, мына өзіміз Түлкібас аудандағы музейлерді, мына қаланың ішіндегі неше түрлі мейрамханалар, қонақ күтетін залдар, сондай банкетный залдар, солардың ішінің бәріне декорациясы да, қайерде қандай не тұратынын бәрін жақсы біледі. Осы баланың оншамша арасында мен ескізге көмектесіп беріп тұрамын. Нерде мынандай болу керек, ақылымды тыңдайды. Сол арқылы міне жаман емес, қазір әжептәуір тірлікстер күнкөріс емес. Енді мына қазақтың баяғы ескі дәуірлердегі
узорлары бар, таңба тастардағы нелер бар, солардың бәрін жетілдіріп, изучат етіп, соны халыққа шығарып беріп отырмыз, ләжім болса. Қазіргі мақсатымыз негізі, мен қазір мына жібек жол дегеннің өзі, мысалы үшін қазір мына жерде де эскизді варианттар мынаның өзі. Мынаны үлкен тақырыпта үлкен нәрседе істейміз, оған әжептеуір қаражат керек. Бірақ сонда да біз өзіміздің шамамыз жеткенше қазір әсерлеуге тырысып жатырмыз. Бұл да үлкен тақырып мысалы үшін, ол жібек жол деген қайықтан шықты. Бүкіл тарихымыздың бәрі осы ғой, тұнып тұр ғой. Дұрыс па? Иә. Сынап Түркиядан бастап мен не Пекинге дейінгі аралықтағы мына. Мына Меккедегі Египеттегі неміз, мынау Ирандағы нелер бәрі бір бірімен байланысты нәрселер ғой мұның бәрі мысалы. Соны мен қазір 3-4 жыл болып қалды зерттеп, қазір мен эскиз істеп жатырмыз қазір. Қанша адамның қосындысының жұмысы бұл? Бұл енді негізі кішкентай мынандай форматқа істелініп алды, одан кейін одан сәл дәуірек не істеп жатырмыз. Арасында мына Хайрос көмектесіп тұрады, кішкентай мен өзім істеп жатырмын. Қанша уақыттан кейін бітеді, жоспарлау бар ма? Жоспар бұл салына береді, бұл ізделіне береді, ізделіне береді. Бірақ әр атрифтарын істеп, ертең құда құласа оның ішінде ыстық болады, соған кішкентай қоямыз, сол жерде сіздерге жақсы мәліметтер бере береміз құда құласа. Енді аға, осы уақытқа дейін қанша шәкірт шығардыңыз? Шәкіртті ол есептемейміз ғой, негізі көңілге жаққан балдар, мен кішкентай қасымда жүріп үйреткен балдардың көбісі көтеріліп келді, бай болып кетіп жатыр. Көңілге жаққаны қанша? Көп қой, енді оны пәлен деп санауға да болмайды. Оны енді ішінен қазір мына қалғаны Хайрош, осы Хайрош әйтеуір сәл осы неге өте икемді, жақсы маман болып қалды қазір. Жалпы өзіңіз білім ордасында сабақ бердім деп жатырсыз, иә? Союз художественный орталықта біз өзіміздің суретшілер үйінің орталығында да 10-15 жыл жұмыс істедім. Мүмкін Сырдария университетінде художественный графический факультет ашып бердім. Арасында жүріп осындай тірлікте істейміз. Оны еш тастаған емеспіз. Мысалы үшін жаңағы университетке сабақ беріп жатып, арасында Сұқайта қалып, Сұбату Васкерсейді бар, барып сурет салатын боламыз. Қолымыз сәл болса болды, осы дүниеге кірсеміз. Жалпы суретші тума талант деп жатады, иә? Оған білім алудың қажеті бар ма суретшіге? Жоқ, мен саған жаңа айттым ғой. Бір зерттеп жүрген зерттеушілер, ғалымдардың өздері айтқан ғой, мысалы үшін қазақты оқытудың да қажеті жоқ. Қазақта біліп тұрған, тұнып тұрған, өз қанымен берілген салт дәстүрлері бар, басқасы бар, соның бәрі үлкен үлкен білім соның бәрі. Оны зейіні бар адам егер сәл қарайтын болса, действительно қазақтың салт дәстүрінің бәрі тұнып тұрған тарих қой. Негізі білім алу қажет. Себебі шет жақта қандай тірлік істеп жатыр, мына жақта қандай тірлік істеп жатыр, біз дамуымыз керек. Бірақ баяғы ескілікті жоғалтпай қайта қайта көтеріп отыруымыз керек, жаңғыртып отыруымыз керек, дәріптеп отыруымыз керек балдарға. Өнерде жетістіктен гөрі ниеттің мәні зор. Міне дәл осы сөз қазақ өнері тобының шеберлеріне арналғандай. Осы қасиетте суретшілерді қатардағы ізбасарлар мен әріптестерінен дараландырып тұр. Қазір қазақ өнері деп аталатын топта 10-нан аса шебер бар. Оның бірі қылқалам шебері болса, енді бірі ағаш және темірмен жұмыс істейді екен. Енді Хайролла мырза, ұстазыңызбен сұхбаттастық, өте көп мағлұмат алдық өзімізге. Мұнда енді сыртта ағаштан жасалған бұйымдарды көріп тұрмын. Қысқаша өзіңіз тарихымен айтып өтсеңіз, қашан жасалынған бұл дайын бұйымдар ма? Жоқ, бұны біз өзіміз қолдан жасағанбыз. Бұлар асаны, бұл образецтер. Бұл мысалы үшін этноауылда соққан кезде этноауылдағы бір ағаштың бір дүниесін осындай деп барып көрсетеміз. Мысалы үшін әкімшілік заказ шығып болатын болса, әкімшілікті көрсетіп утверждениелер аламыз. Сонымен бұл жерде қара ағаштан или ағаштың өзінің характеріне қарап художественный бір композициялар шығады. Мысалы үшін мына жердегі бір колоннада бұл шеберлер ауылына қазіргі сатып ал деп тапсырмасы бойынша жаңағыдай шеберлер ауылына бір колонна шығарып, сол жерде енді бұл жерде ол жерде өте бұндай количество колонна көп. Біз бұл жерде более қазақи узорымызды тығып қара ағаштан жасап шығады. Бұл қара ағаш жарылады. Любой ағаш деген живой организм, ол жарылады. Сол жарылғанда біз ол жерге қойғанбыз, ол жерде екеуі жүр готовый тұрып та. Мынандай жерлерге біз темір қойдық. Себебі жарылған кезде мына жарығын ұстап тұру үшін пәлен жыл қызмет ету үшін ана жерге темірдің узор қойдық, сөйтіп жасағанбыз. Бұл образец. Сондай заказ деп айтуға болады. Бізге заказдарын біз ағашпен де осындай заңмен істейміз. Ол жерде Мұрат деген ағамыз бар. Сол кісі ағаштың өте шебері, ол кісі де ұстазымыз. Сол кісінің қадағалауымен осындай бір дүниелерді жасаймыз. Керек болатын болса бұны мынаның бір керемет жағы, бұл колоннаның именно осы колоннада біздің машағатымыз көп болды. Бұны станогын қолдан жасадық даже біз мына домалақ шығару үшін.
станогунда кейин бир көрсөтөрмүн силерге. Мына Кожа Ахмет Ясауидин мөрү. Кожа Ахмет Ясауидин мөрү музейинде жасалды. Бул шаблон дейбиз, бул эскиз бул. Осындай болот деп көрдүк. Ошол жерде тарыхчылар көрдү жаңгылдагы сомен размеры, шрифтери кандай болу керек, осуну көрүп, ошол жерден алып, кийин бул жерге мыстан жасап коюлду ошол жерге. Бул содан калган шаблону. Мына агач па азыр? Бул МДФ. Агаш па энди, натуралдуу агаш эмес, бул шаблон болгондон кийин бул жерде көрүп размери калай болот, ордуна коюп неябыз. Энди жаңгылдагы ар түрлүү агачтан светильниктер жасап, образец кылып усунганбыз, этно ауылдар бар, этникалык жерлер бар, сондай музейлер бар. Сондай бир колонналардын бастары калай болот, башка мына терезелерине и мындай бир агачтын бир ийкемдерине карап туруп, бир ичине свет жагабыз, не кылдырып, кээ бир дүйнөлөр чыгарабыз, сондай художественный агачтын өзү негизи бир кызык дүйнө. Эми ага мынау мөрдү, мөргө токсойш кайрадан. Жалпы зерттөө жумуштарын жүргүзесиздер ма сиздер алдын ала алды? Жүргүзөбүз. Бизге мисалы музей жасаган кезде колумузда концепция берет. Бул жерде жазуу болот деп. Осындай болуу керек. Размери осындай болуу керек, осындай. Не по факту калай көрүнөт бул? Сонун үчүн биз осындай бир дүйнө жасайбыз. Объем талшына буквалары, букван шрифтин фигурасы кандай болады деген сияқты да, мысалы, сонун бәрін қойып, сол жерде та историктар или заказчик дейміз, бәрі көріп өтіп бергеннен кейін, ары қарай массовый чистовой жұмысын шығарамыз. Сол үшін айтып жатыр ғой жаңа ұстазыңыз, міндетті түрде тарихты білу керек деп, иә? Өйткені тарихын білмеген ешқандай өнер иесі, жалпы суретші деп айтайықшы, иә? Мындай әдемі халыққа қонымды бір дүние шығара алмайды. Әр бір нәрсені жасаған кезде біз оны зерттеп шығамыз ғой, полный бастан аяқ зерттеп шығамыз. Не историясын оқып шығамыз, қайықтан келді, соған қарап тұрып, өзіміздің қорытынды, өзіміздің художественный подходпен халыққа қалай жеткіземіз, соны көрсетіп тұрсамыз, көрсетуге. Жасап жатамыз содан кейін. Ал мынау оюларға керекші жаңа колонна, оюлардың қандай да бір мағына береді ма? Жалпы әр оюдың негізі қазақта барлық оюдың бір мағынасы бар. Қошқар мүйіз деп атамыз, басқа деп атамыз. Негізі қазақта көпшілік айтады, санаулы ғана ою бар дейді. Негізі бір ғана қошқар мүйіздің өзінен неше бір дүние оюларды ары қарай жалғастырып шығаруға болады. Бізге негізі қазақи узорларды дамытуға бір қошқар мүйіздің өзі жеткілікті. Өзіміздің юрталарымызда бәрі әрбір оюдың мағынасы бар, оның енді басқаларына жеткізу үшін біраз уақыт керек. Обязательно бір мағынасы болады. Оның өзі де бір ілім ғылым дейсіз ғой. Иә, мынау художественный жағынан болатын болса, любой оюдың басталған и біткен жері болады. Қай жерден басталып, қай жерге тоқтайды. Ол жаңылды өсімдікке байланысты болады, или графикалық түрде болады, или болмаса жаңылды жануарларға ұқсатқыздаған узорлар болады. Оның целый бір наука ғой оюдың өзі. Бастан аяқ оны түсіндіру біраз уақыт кетіп қалады. Мына декоративный лайслақ. Декоративный лайслақтың бір түрі. Мысалы, бұл енді более нежный лауқыттап шаққан түріміз. Мына грубый ғыламыздың несколько образецтері бар. Осы лайслақ материал, бұл енді декоративный штукатуркадан шыққан. Бұның кереметтігі соншалықты, бұл ешқашан түсіп қалмайды, басқа қылмайды, суға жуылып кетпейді, еще майысады. Качество өте керемет. Прямо этникалық характер образды бере береді. Лайдан ешқандай айырмашылығы болмайды. Жаңылды айтып жатқан этно ауыл бар, солардың бәріне біз осындай декоративный штукатуркалармен жасағанбыз. Көпшілік көрген. 15 жыл гарантия беремін дедіңіз, иә? Береді. 15 жыл тұрады. Мысалы үшін етін ауылдың біткеніне қазір мен адаспасам, 3 жыл болды, 3 жылдан бері мұрты бұзылмай тұр ол жерде. Бір жері сарафинда болған жоқ. А қанша уақыт кетеді осыны жасауға? Бір адам күніне енді бір мастер шеберлі, өзіміз мастерлі балдар дайындаймыз ғой, декоратор балдар. Мысалы үшін олар бір адам жасамайды, астындағы бөлек этап-этаппен жасалынатын дүние. Бір 3 бала түскен кезде бір күнде 50-60 квадрат жасайды. Әрине біздің өзі жаңа тобымыздың өзі названиясынан келіп тұр ғой, қазақ өнер. Қазақ өнер тобы болғаннан кейін біз қазақи ұлттық жаңылдағы заттарымызды тарихтан бастап тұрып тартамыз. Сол нәрсені халыққа қазіргі өздері халыққа қызығырақ рет сұраныс алатындай техникамен дейміз ба, сондай образдармен жеткізуге тырысып жатырмыз біз. Постоянно ізденудеміз, что-то новое придумаем, жаңадан что-то короче шығарып сол нәрсені халықтарға жеткізу мақсатында жұмыс. Мысалы үшін барельеф техникасының өзі қазіргі қазақи баяғы қалалардың несін жасаймыз барельефпен, дуалға объемный қылып тұрып, ол уже барельеф объемный шығып ескісі қылып тұрып, ескілікті жеткізудің бір техникасын бір жолы сияқты болып қалды. Сол мақсатта да сол дүниелер шыққан, не қылдырып дүниелер. Тамаша. Енді мұндағы суреттер бұл жаңа сіз айтқан
фактурный техника, ма? Я фактурный декоративный штукатуркалардан шыққан. Ну, басым бөлігі. Декоративный штукатуркалардан шыққан, кішігірім фактурный, рельефный дейміз, сол дүниелермен, кішігірім новый техникамен, бір қызықты бұқтырып, жеткізсек деген бір дүние шығарсақ, бір композиция шығарсақ деген ізденіп, істеліп жатқан жұмыстар бар. Енді аға, соңғы сұрағым болсын. Жаңа ұстазыңыздан да сұрадым, жас суретшілерге айтар бір ақылыңыз, кеңесіңіз болса бізді көріп отырған. Енді бастап, немесе енді жаңа оқуға түсіп жатқан студенттер болатын болса. Енді бастапқы келатқан өнерге келесі тұтқан жігіттерге, өнерпаздарға айтатыным, негізі бұл художество бізге, осы біздің менталитетімізге, біздің қазақтың несіне керектігі, басым бөлігі, негізгі жәңелдегі бір ұлттық құндылығымызды көрсету ғой негізі өнеріміз бойынша. Егер біз осы өнер жаңадан келатқан өнерпаз өз ұлттық құндылықтарымызды біз көрсетпегенде біз үшін оны деп бір орыстар или болмаса бір француздарға көрсетіп беріп кетпейді. Именно егер осы дәстүріміз бойынша қазақилығымызға келеді болғаннан кейін осы қазақи недегі более көбірек ізденсе біздің тек қана художество өнерімізді көтеріп бастайтын осы техника, осы тәсіл деп ойлаймын өзім. Осы тәсілді егер біз тартқылап алып кетсек, осы біздің қазақтың жерінде жүргеніміз деген қазақ болғанымыздан кейін осы ұлттық, осы техникаларымыз бізді өнерімізді әлемге жеткізеді деп ойлаймын. Мен айтарым, ұлттық не бойынша көбірек ізденсін. Біздің қазақтың әрбір баласы бір өнерлі негіз. Содан кейін жәңгілдегі амалы барынша бастап келатқан өнерпаздарға ұлттық құндылықтарымызды көбірек үйренсе, ұлттық заттарымызды көбірек оқса, білсе, салт дәстүрімізден бастап тұрып, әрбір дәстүрімізді осындай өнер арқылы көрсетсе деген нелермен болса, оның өнері ары қарай өрлей беретініне мен ешқандай күмәнім жоқ. Иә, қазақ өнері тобының ұмтылысы да, талпынысы да дәстүрді жалғап ұлт руханиятына үлес қосу. Суретшілерді елдік рухтағы шығармалар салуға қанаттандырған ұлттық құндылыққа деген риясы сүйіспеншілігі деп түсіндік. Төл тарихтың қазынасын, қасиет қалыбын бұзбай бүгінгі жеткізуді мұрат тұту әрбіріміздің міндетіміз. Сурет туралы көп суреттеп жатудың өзі кейде артық. Рухани болмысымыздан, ұлттық ерекшеліктерімізден сыр тартатын туындыларға сіз де үңіліп көріңіз, құрметті көрермен.